Аман есен жазылып эфирге оралған Айгерімнен айналайын. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Тікелей эфирде мың бір түн бағдарламасы. Өзекті мәселелерді әдеттегідей студияда мамандармен талқылаймыз. Жұлдызды қонақтар шақырып, енді қызыққа толы сұхбат ұсынамыз өздеріңізге. Армағайын, қалдарыңыз қалай? Сіздер үшін әдеттегідей мың бір түн ұжымы және мен Айгерім Сейфолла әріптесім Ғалымжан Кеңшілік қызмет етеді. Және бағдарламаны музыкамен сүйемелдейтін біздің Монако Бэнд. Жаның өртеден, жаным әйгерім, таудай алтыннан қымбат мен үшін, тарыдай менің жаным әйгерім, таудай алтыннан қымбат мен үшін, тарыдай менің жаным әйгерім. Зорлық, зомбылық пен буллинг құрбаны болсаңыз, телефон шалыңыз. Ауру жағдайға тап болғандарды қорғайтын жаңа желі іске қосылды. Психологтарға қоңырау шалып көмек сұрайтындар кім? Оларға қалай көмек көрсетіледі? Бүгін. Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, бағдарламамызды бастайық. Расымен де бүгін елімізде қоңырау шалуға арналған бірыңғай нөмір іске қосылды. Енді тұрмыстық зорлық зомбылық құрбаны болсаңыз немесе буллинг құрбаны болсаңыз 111 нөміріне хабарласа аласыздар. Тәулік бойы жұмыс істейді. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенованың басшылығымен өткен тұрмыстық зорлық, зомбылық пен балалар мен жасөспірімдер арасындағы буллинг мәселелері талқыланған кеңесте айтылды, ресми жарияланды. Көрермендердің есіне сала кетейік, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында осы бірыңғай сенім телефонын іске қосу туралы және зорлық, зомбылық пен буллинг құрбандарына көмек көрсетудің пәрменді бағдарламасын әзірлеу міндетін қойған болатын. Енді бірыңғай сенім телефоны мемлекеттік шұғыл қызметтер тізбесіндегі 101, 102, 103 және тағы осындай өзге нөмірлер секілді осы тізімнің қатарына енеді ресми түрде. Бұл азаматтарға құқық бұзушылықтар мен қылмыстардың алдын алу арқылы жедел түрде көмек көрсетуге мүмкіндік береді. Одан бөлек енді бірінші кезекте мен ойымша психологиялық көмек маңызды бұл нөмір арқылы берілетін. Енді премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенованың айтуынша аталған шаралар азаматтар әсіресе әйелдер мен балалар үшін қауіпсіз жағдай жасауға мүмкіндік береді. Байланыс орталығы мемлекеттің уақытылы көмек көрсетуінің тиімді құралына айналады. Сондай ақ өңірлер бойынша аса өткір проблемаларға мониторинг жасау үшін деректер көзі болады. Бірыңғай сенім телефонының маңызы, жұмыс істеу алгоритмі жайлы сұрау үшін дәл қазір телефон байланыс арқылы, онлайн байланыс арқылы
бала құқықтары жөніндегі уәкіл Динара Закиева шығып отыр бізбен тілдесек. Динара ханым, қайырлы түн. Бүгін 111 нөмір іске қосылды. Басты мақсат, кімдер хабарласа алады, жалпылама айтып өтсеңіз. Қайырлы кеш, бүгін мемлекет басшысының тапсырмасымен отбасы, әйелдер және балалардың құқықтарын қорғау үшін 111 аманат байланыс орталығы сенім телефоны ашылды. Оның ең басты мақсаты қиын жағдайға тап болған отбасылар, әйелдер немесе балаларға әлеуметтік, құқықтық, психологиялық көмек көрсету үшін, жалпы қиын жағдайдан шығару үшін атаулы мен кешенді көмек ұйымдастыру. Көмек көрсету үшін байланыс орталығы мемлекеттік органдармен және балалар жөніндегі уәкіл институтымен, полиция департаменттерімен, жалпы барлық мемлекеттік органдармен, акиматтармен тікелей жұмыс істейтін болады. Байланыс орталығы тәулік бойы жұмыс істейді және қоңырау шалу тегін. Бұл өте маңызды. Бүгінге қоңырау шалғандар бар ма? Иә, бүгін жалпы 177 өтініш жұмысқа алынды. Әртүрлі мәселелер бойынша буллингке қатысты, зорлық-зомбылыққа қатысты және жәрдемақылар, ем алудағы қиындықтарды шешуге үшін әртүрлі мәселелер болды. Тұрмыстық зорлық-зомбылықта болды. Динар ханым, неше оператор жұмыс істеп жатыр, осы туралы айтып өтсеңіз. Қайда орналасқан бас кеңсесі? Жалпы осы байланыс орталығы Мцериаптың алаңында орналасқан жұмыс істейді. Штат бойынша 34 адам, келесі жылы 57 адам болады. Динар ханым, ал осы 111 телефонына хабарласқан адам кәсіби психологтың, кәсіби заңгердің көмегін ала ала ма? Иә, әрине, 111-дің өзінің психологтары бар, заңгерлер де бар. Жалпы штат бойынша 6 психолог, 6 заңгер бар. Енді бұл жерде негізі зорлық, зомбылық пен буллинг құрбандары хабарласады дедіңіз. Ал өзге сұрақтармен хабарласу мүмкін бе? Енді заңға байланысты заңгерлер жұмыс істейді дедіңіз ғой? Иә, әрине, негізгі нөмерге кез келген адам, кез келген мәселе бойынша хабарласа алады. Мысалы, егер сіз қиын жағдайға тап болған отбасыны, әйелді, баланы көрсеңіздер, немесе тұрмыстық зорлық, зомбылық фактілер бойынша туралы білсеңіздер, мысалы, баланы қауіп төндіретін жағдайда көрсеңіздер, әлеуметтік мәселелерге қатысты да қоңырау шалуға болады. Динара ханым, рахмет сізге. Енді бұл сіздің іске жұмысқа кіріскеннен кейін көрсетіп жатқан үлкен бір нәтижелердің бірі ғой. Сондықтан сәттілік, осы 111 телефонына хабарласып, дер кезінде көмек алатын жандар көп болады деген сенімдеміз. Рахмет сізге, бізге уақыт тауып байланысқа шыққаныңыз үшін. Рахмет. Қымбат көрермен, 111 нөмірі бүгін алғашқы тәулік жұмысын бастады. Енді 370-ден астам деді, қателеспесем. 177 деді. Хабарласа аласыздар, қымбатты көрермен, тәулік бойы және өзгелерге де осы ақпаратты жеткізсеңіздер. Алып жалғастырайық. Ішкі істер министрлігі тұрмыстық зорлық, зомбылық көрсетушілерді қоғамдық жұмысқа жіберіп, тіпті үйінен қуып шығуды ұсынып отыр. Сонымен қатар оларға ішімдік ішуге тыйым салып, міндетті психокоррекциялық оқытуды енгізгісі келеді. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің баспасөз мәслихатында Ішкі істер әкімшілік полиция комитетінің басқарма бастығы Руслан Қаржасбеков айтқан болады. Енді Ішкі істер министрлігі отбасылық жанжалдар қатысты тағы қандай ұсыныстар енгізбек? Студиямызға осы сұрақтарға жауап беру үшін Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитеті профилактикалық қызмет басқармасы бастығының орынбасары Азамат Ақбергенұлы келіп отыр. Ендеше шақырайық. Төрлетіңіз. Келіңіз. Келдіңіз. Баса ол. Төрлетіңіз. Жайғасыңыз. Қош келдіңіз. Ал Азамат Мырза, енді қазір бағанадан бері құлақтанып жатырмыз, түрлі хабарларды оқып, көріп жаңалықтарды. Отбасында жаңағы ішімдік ішіп, әйеліне қорлық көрсеткен
ұрып соққан, не болмаса енді түрлі тұрмыстық зорлық зомбылық көрсеткен азамат үйінен қуылуы мүмкін деген ұсыныс айтылып жатыр, иә. Сосын ішімдік ішуді қойғызу, иә. Осы жөнінде толықтырып айтсаңыз. Қош келдік, саламатсыздар ма? Бұл тұрмыстық зорлық зомбылықтың алдын алу, ол отбасылық демографиялық саясаттың өзекті мәселелерінің бірі болып табылады. Осы бағыттағы жұмыс ішкі істер министрлігінің ерекше бақылауында. Жаңа айтып отқан сіздерге бір ұсыныстар, ол деген ұсыныстар үйінен қуып шығу дейсіз, ол үйінен қуып шығу деген ол деген бұрыннан бар статья, ол деген бір әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 54-ші бабында көзделген. Яғни ол құқық бұзушының мінез құлқына ерекше талаптар қою барысында, соның ішінде жаңағы ішімдік ішу деген сияқты, қару ұстау, сату, пайдалану, соның бәрін қару бойынша, немесе жәбірленушіні жаңағы мазалау, телефон арқылы болсын, былай болсын, сол бір ненің ограничение дейміз ғой, соның бірі болып қаралған. Алайда, алайда оның ішінде бір несі бар, есе құқық бұзушының басқа тұратын пәтері немесе тұрғын жері болса. Болса. Көбіне болмайды. Көбіне болмайды, енді сол қазіргі практикаға сәйкес, енді көбіне үй жоқ, енді олар бәрі бірге тұрады. Сол үшін ол шаралар қазіргі таңда енді ол қолданылмай жатыр да қазіргі таңда. Енді біз білесіз, осы социальный сетте де шықты, интернетте де шықты, осы білесіз, бір мұғалім осы жағдай болды, осы бәріңізге мәлім. Мұғалім жаңа мемлекеттен үй алған, пәтер алған, бірақ та осындай отбасылық жанжал тұрмысындағы мәселеге тап болып, айқай шу шығып, ақырында өзі сол алған үйінен кетуге мәжбүр болған. Неге? Туындай сұрақ. Ал агрессор дейміз, үйдің жаңағы жанжал шығаратын адам үйінде отыр. Жылы жерде бүткіл несі бар деген сияқты, ал жәбірленуші үйінен шығып жаңағы дағдарыс орталықтарына баруға мәжбүр. Ол өзінің алған, ондай жағдайлар, мен бір мысал ретінде айтып отырмын, мысалы бел, ол деген ондай жағдайлар жиі кездеседі. Ақырында ол деген жаңағы құқық бұзушы үйіндегі заттарын бәрін сатып, үйіндегі дүниесін бәрін сатып жүрген. Үйінде дым да жоқ барса. Жәбірленуші үйінде барса, үйінде дым да жоқ. Вот сондай жағдайлардың алдын алып, енді ол халықтың да сұраныс қой, бұл жағынан қарағанда. Ол депутаттардың жаңағы өзіміздің халық сайлаған депутаттардың ұсынысы. Ол сот шешімі арқылы жүзеге асады ғой сонда. Сот шешімі арқылы жүзеге асырады. Бірақ та ол деген қазіргі таңда ұсыныс. Ол әлі талқылануда, ол әлі мемлекеттік органдармен, ол жаңа қоғаммен бірге талқыланады. Ол қоғамсыз ешқандай заң қабылданбайды, потому что енді бәріміз де осы қоғамның бір мүшесіміз. Біз де бір мүшесіміз. Қалай дегенде бізге бір іске асатын, халыққа, елімізге, жерімізге бір пайда тиетін, адамдарға, жәбірленушілерге пайда тиетін бір заң қабылдауымыз керек. Ұсыныс қойды. Бұл ұсыныс. Тағы бір ұсыныс психологиялық тренингтерден өз еркімен өту турасында. Осы турасында айтып өтсеңіз, егер тренингтен, мысалы біреуі отбасын сақтап қалғысы келіп барады шығар. Ал бас тартатындарымен қалай жүрсіз? Міне, психокоррекциялық тренинг дейміз ғой, психокоррекция. Бізге осы қалыптасқан практикаға сәйкес, бізге қазіргі уақытқа шейін мемлекеттік органда болсын, үкіметтік емес ұйымдар болсын, біз тек қана жәбірленушімен жұмыс жасауға үйреніп қалғанбыз. Енді біз агрессормен дейміз ғой, отбасылық жанжал туғызатын адаммен бұрын салынды ондай жұмыстар жүргізілмеген. Тренингтің басты мақсаты не? Ол деген тренингтің басты мақсаты, ол қазіргі таңда біз ол пилоттық жоба ретінде жүргізіп жатырмыз, мысалы деле. Ол наурыз, осы жыл наурыз айынан бастады. Үш өңірде іске асырылуда. Қазіргі таңда пилоттық жобаның ол негізгі мақсаты, жаңа психокоррекция дейміз ғой, адамдармен психокоррекция, негізгі мақсаты отбасын сақтап қалу. Отан неден басталады? Отанымыз мен отбасынан басталады ғой енді. Өтіп жатырмайды енді, бар ма? Отан шуақ дегендей мақал. Өтіп жатқан адамдар бар. Қазіргі таңда біз енді 5000 сауалнама өткіздік. 5000 сауал. Соның ішінде жаңағы жоғары риск дейміз ғой, енді отбасы тұрмыстық жанжал саласындағы жоғарғы рискпен ол 200 шақты отбасы анықталды. Соның ішінен 70-і өз еркімен осы психокоррекцияның өтуден өз еркімен ниет білдірді. Өтті. Негізі өтті. Нәтиже бар ма? Нәтиже, конечно, бар. Нәтижесінде біз деген қазір сол өткен семьяның ішінде бір құқық бұзушылық немесе қылмыс болған жоқ, қайталанған жоқ. Негізі қайталанады әдетте. Шақырып тұрады бірнеше рет. Әдетте шақырып тұрады, болып тұрады, иә. Өтпегендер, біз айтқан жаңа мен айтқандай, ол деген пилоттық жоба әлі. Мәжбүрлеп ешкімді өткізе алмаймыз. Но
Қоғамдық жұмысқа тарту бар емес пе? Қоғамдық жұмысқа тарту, ол білесіз, ол референдумда бізде жаңа қабылданды, но бірақ та қазіргі таңда ол заңнамалық өзгерістер енгізілу керек қой. Біз енді конституцияның 27-ші бабын білесіз ғой. Неке, отбасы, ана мен әке және бала мемлекеттің қорғауында. Яғни біз деген біз халыққа жақсы, тиімді, сапалы заң шығаруымыз керек. Әрине, ол деген қоғаммен бірлесе. Қоғаммен бірлесе онсыз. Демек, бұлардың барлығы тек әлі ұсыныс. Ұсыныс. Күшке енген жоқ, иә, заңдық күшіне енген. Күшке енген жоқ, әлі ол талқылауға болады. Қанша уақыт талқылауда болады? Ол енді өзінің жаңағы интернет порталы бар, общественное слушаниесі бар, оның жаңағы қоғамдық нелері бар, соның бәрін уақыт алады ғой. Заң қабылдаудан бір күндік нәрсе емес, ол деген сапалы заң қабылдауымыз керек біз деген. Жоқ, басты құжат өтті. Құжат өтті, ұсыныстарыңыз бердіңіздер деген ғой. Ұсыныс ол депутаттардың ұсыны, яғни ол халықтың сұранысы. Ол біздің ұсыныс деп айтуға болмайды, ол халықтың сұранысы. Халықтың сұранысы. Халықтың сұранысы қазіргі таңда. Процесс басталды ма дегенім ғой. Процесс енді ұсыныс ретінде басталды. Біз көрерменге дұрыс ақпарат беруіміз керек. Қазір көрермен бірден қабылдамау керек. Демек, бүгін ұрды, ол үйінен қуылады, я болмаса қоғамдық жұмысқа бірден жегіледі, я болмаса жаңағыдай күштеп психокоррекциялық неден күштеп деген мәселе мына жерде жоқ, күштеп өз еркімен. Бірақ та көріп тұрып, біз деген психокоррекция дейміз, не деген ол деген психокоррекция деген ол деген психиатр емес, ол психолог. Яғни ол деген әңгімелесу, сұхбаттасу. Біз баяғыдан үйреніп қалғанбыз, біз салдарымен күресеміз, біз себептермен күресуіміз керек қой. Ол себебі не? Психолог ол деген ар жағын себептерін шығарады, ішіндегі жаңағы қандай материалдық, социальный, жаңағы басқа да бұл жағдайға не әкеледі, осыны тұрмыстық жанжал шығаруға отбасында. Соның арқасында айтып тұрмын, 70 адам өткенің бір де бір содан кейін өткеннен кейін құқық бұзушылық анықталған жоқ ол семьяда. 111 сенім телефоны іске қосылды. Бүгіннің өзінде жаңа қателеспесек 177 адам деді ау деймін, хабарласты, иә. Сіздер қалай жұмыс істейсіздер енді? Біздікіде 102 телефон номері бар, немесе полиция участкі, полиция пункті бірлесіп, әрине бірлесіп, бір 111 телефон болсын, 102 болсын, адамдардың өздері хабарласуы болсын. Бізде жаңағы өзіміздің мобильдік приложениеміз бар, 102 телефоны, ол деген видео, аудио, голосовой да жібере алады. Соның бәріне біз деген реагировать етеміз, қараймыз, хабарласамыз. Азамат мырза, рахмет уақыт бөліп келгеніңізге. Енді расымен де бұл ұсыныстар әлі талқыға түседі деп жатырмыз ғой. Расымен де қымбатты көрермен, тікелей айтылған ұсыныстарға немесе өздерің ұсыныстарыңыз болса білдіре аласыздар. Ашық платформаларда жарияланады, одан кейін парламентке өтеді, сенатқа өтеді. Енді түбі қай күйде қабылданатынында шешетін сіздер, қымбатты көрермен. Сізге көп рахмет уақыт бөліп келгеніңізге. Ал біз сәлден соң жалғастырамыз. Рахмет. Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, бағдарламамызды одан әрі жалғастырайық. Жаңа тақырыпты тарқатуымыз керек. Менің ойымша тұрмыстық зорлық-зомбылық, буллинг туралы айтып жатырмыз. Осы орайда бізге психологтардың пікірі аса маңызды. Студиямызға психологтар Ержан Мырзабаев пен Әсел Жұбанышеваны шақырғымыз келіп отыр. Келіңіздер. Төрлетіңіздер. Қош келдіңіздер. Қош психолог. Енді бүгіннен бастап бірыңғай сенім телефоны іске қосылды деп жатырмыз. Жаңа бала құқықтар жөніндегі уәкіл Динара ханым айтып берді, қалай жұмыс істейді. Бүгіннің өзінде біршама қоңырау болған екен. Енді мұндай телефон желісі қаншалықты керек деген сұрақ? Менің ойымша керек, өйткені мысалы дамыған елдердің тәжірибесін қарасақ, оларда осы сұрақтар өте нақтылы қойылғанда, және мысалы қай елдер? АқШ, мысалы АқШ-та бұл тәжірибе өте жақсы енгізілген, және
жалпы қалай жұмыс істеу керек екен, соның бәрін мысалы айтылғанда, және де олардың зерттегені бойынша 80% мысалы 100% алатын болсақ, мысалы зорлық-зомбылыққа шалдыққан адамдардың мысалы 80% осы қоңырау шалғаннан бастап өмірін өзгерте бастайды екен. Осындай зерттеуліктер болған. Өйткені мысалы бір енді бір қалалы жер емес, басқа жерде мысалы бір әйел тұрады, иә, ол зорлық-зомбылыққа шалдығып жатады, ол мысалы психологты ешқашан көрмеген мысалы, иә, ол осы 111-ге қоңырау шалып бір рет сөйлеседі психологпен, екінші рет сөйлеседі, мысалы үшінші, бесінші, төртінші рет сөйлескен кезде ол мысалы өмірінде бір өзгерістер енгізуге болады деген ой пайда болады. Және де осы зорлық-зомбылыққа шалдыққан адамдардың жалпы психологиялары өте өзгеріп кетеді. Олардың ең бірінші белгісі олар өз-өздерін кінәлайды. Ең бастысы осындай өмірге мен әкелдім деп. Олар мысалы, ол менің күйеуім мені ұрып жатқан кінәлі деп ойламайды. Және екіншіден көмек сұрай алмайды олар. Және олар мысалы, кейбіреу адамдар зорлық-зомбылық болған кезде ондай өмірде көп жыл өмір сүріп қалады да. Сондықтан олардың көзқарасы өте үйреніп қалады, сынысып қалады. Мен сондай нәрсеге уже қалыпты жағдайды көріп отырдым. Бізге, біздің адамдар дайын ба біреуге проблемасын айтуға, мысалы хабарласып, түрін көрмейді телефон арқылы, менде осындай ситуация болып жатыр, мені ұрып соғып жатыр, я болмаса осындай қорлық көріп жатырмын деп айтуға дайын ба біздің адамдар қазір? Ну, мен келместен бұрын 111 номері бойынша кішкене ақпарат жинап келдім, оқыдым, қарадым. Былай қарасақ, сандарға қарайтын болсақ, сандарға жалпы хабарласып, мұң мұқтаждығын, проблемасын айтып атқан адамдар біршама бар екен. Алдыңғы 3 жылдың ішінде 50 мыңнан астам қоңырау шалынған. Бірақ бір қызығы, олардың 7% ғана отбасылық зорлық-зомбылыққа байланысты хабарласқан. Көбісі ISP-ні қалай алам, әлеуметтік көмекті қалай алам, мені құқық тұрғыдан көп хабарласқан, әлеуметтік сұрақтар бойынша көп хабарласқан. Бірақ жедел жәрдем тұрғысынан хабарласқан адамдардың саны аздау. Енді бұл сенім телефоны бүгін қосылды ғой. Бұл формат, ол формат өзгерген. 111 жаңа сенім телефоны, 111 аманат деп аталады. Зорлық-зомбылыққа, буллингке қатысты болып тұр енді. Адамдардың басқаша болған. Жалпы нақты қиын сәтте звондай алатын, хабарласа алатын шұғыл бір байланыс номерін болған өте жақсы. Мен оны толықтай қолдаймын. Дегенмен адамдардың есінде сақтау, есте сақтау мәселесін ескеретін болсақ, көп жағдайларда асығыста керекті номерлер есімізге түспей қалады. Бір ата-анамыздың номері түспей қалуы мүмкін, баламыздың номері түспей қалуы мүмкін. Сол сияқты оны бір қосымша номер ретінде емес, бар болған шұғыл номердің ішіне кіргізу керек. Бізде 101 бар, 102 бар, 103 бар, 104 бар. Енді 111 десе сақтап жүру керек та мысалы. Онсы қиын кездерде 111 қайды, менің күйім ұрып жатыр, мен кімге хабарласуым керек деп. Бірақ 102-ге хабарласқан ішінде сол жердегі операторлар тікелей 111-дің мамандарына бағыттап жіберетін болса, онда 102 бәріміз номерімізде бар. Шо, мысалы, Америка дедік, Американың тәжірибесі қандай? Оларда 911. 911. Бірақ номер бар. Бір номер. Өрт те соның ішінде, жедел жәрдем де соның ішінде, полиция да ішінде, қылмыс та ішінде, буллинг те барлығы соның ішінде. Осы бізге негізі осы бірыңғай номер шеңберінде көмек беру қызметін дамытуымыз керек. Андай принцип одного окошка, бір терезе принцип. Бір жерге хабарласын, олар ары қарай сені бағыттайды. Сондай болатын болса, әлде қайда тиімдірек болады деп ойлаймын. Енді Ержан мырза, бар, қосылды сенің телефоны. Бұрынғыдай емес, енді адамдар ашық айтады деген сенімдеміз. Жаңағыдай, сіз өзіңіз айтасыз ғой үнемі. Қыз бен жігіт жалпы жүріп жүрген кезде білінеді, байқалады, иә? Кімге тұрмысқа шығайын деп жатқанын. Одан қандай қасы? Иә, қандай адам болатынын, қандай отбасы болатынын көрінеді. Осындай зорлық-зомбылыққа жеткізбес үшін қандай қадамдарға бару керек екенін тең-теңімен түсінігін үнемі айтып жүресіз сіз. Сондықтан осы орайда енді жаңағыдай 111 телефонына хабарласатындай жағдай туындамай ақ қойсын делік. Тағы да біздің жастардың есіне, тағы да отбасын құрайын деп жүрген жастардың есіне бір мәрте сала кетсеңіз. Бірден абьюзерді тану, бірден саған қорлық көрсететін адамды тану. Қандай белгілерге қарап? Қандай белгілері? Олар көп жағдайларда агрессияға басым болады, бірақ танысып кездесіп жатқан кезде агрессияны тікелей сізге көрсетпейді. Басқаларға көрсетеді. Бір көлік жүргізіп жатқан кезде,
басқа жүргізуші қатты ашылуы мүмкін. Бір кафеде отырған кезде даяшыға қатты ашылуы мүмкін деген сияқты. Ұрыс төбелеске жақын агрессивті адамды. Бірінші белгісі сол. Екіншісі, көп жағдайларда сізді бақылауға, қадағалауға тырысады. Әлі әйелің емес, күйеуіңіз менен рұқсатсыз шықпа, достарымен араласпа, туысқандарына бара берме. Менен әрдай менің қасымда бол. Яғни әлі әйел емессіз, сізді басқаруға тырысып жатады, шектеу қойып жатады. Және бұндай болашақ абьюзерлердің несі тағы бір ерекшелігі, бұл қыз жігіт болып танысып жүрген өзінде кейбір сәттерде андай физикалық күшті көрсету мүмкін. Түртіп қалады, итеріп қалады, шымшып қалады мысалға да. Ой, байқамай қалдым, ой, ашуым келіп қалды, өзімді ұстаймын деп ақтайды. Негізі сізді тексеріп көріп отыр. Егер сіз жарайды мақұл деп бас иетін болсаңыз, мына қызға ертең қалағаныңыз тиюге болады деп ойлайды. Дереу тойтарыс беретін болсаңыз, қарсылық білдіретін болсаңыз, қарым-қатынас тоқтататын болсаңыз, онда сізге ондай нәрсені жасай алмайтынын білетін болады. Енді бұл бұны білетіндер бар, білмейтіндер бар, бұған ілесетіндер бар, ілеспейтіндер бар дегендей ғой. Дегенмен зорлық-зомбылық құрбаны болды дейік, Асерхан. Расында да зорлық-зомбылық құрбаны болды. Енді бұл ситуациядан шығу үшін, бұл мәселен шығу үшін, енді үлкен көмектердің бірі ретінде ғана, бұл 111 нөмір, ол бір ғана бағыты. Одан кейін қадамдарын өздері жасау керек. Қандай қадамдар жасау керек бұл мәселені шешу үшін проблеманы, семьядағы, отбасыда? Ең бірінші бұл жерде жалғыз қалмау керек. Мысалы, көмек бере алатын адамдарға хабарласу керек. Өйткені осындай кезде көбінесе осындай зорлық-зомбылықтың құрбандары жалғыз қалып қалады да, және ешкімге айтпайды. Өйткені ұят болады, ешкімге айтпау керек, білдіртпеу керек, өмірімде бәрі жақсы деп айтады да. Жақын бір адамды тауып, сол кісіге көмек сұрау керек. Өйткені бұл жерде мысалы ондай агрессордан жалғыз өзін құтылу өте қиын болады. Өйткені және бұл құрбандардың самооценка деп айтады ғой, өз-өзіне деген сенімшілік өте төмен болады, және олардың өздерінің күштері жетпей қалуы мүмкін, және бұл жерде материалдық қаржы түрде олар сол агрессордан мысалы тәуелді болуы мүмкін. Соның бәрін ең бірінші өз-өзіне көмек сұрайтын адам табу керек. Ол ең бастысы. Содан ақырындап, және бұндай жерден шығу, ол әрбір қадамды жоспарлау керек те. Бірден мысалы оның бәрін тоқтату өте қиын болады, өйткені агрессор өте қауіпті болуы мүмкін. Енді ұсыныстар айтылып жатыр, жаңағы агрессорды үйден қуу, я болмаса ішімдік ішуіне тыйым салу, одан кейін психокоррекциялық түзетулерден өту, иә бұл мүмкін бе? Мүмкін. Бұл проблеманы шешуге көмектесе ме? Психокоррекциялық көмек тұрғысынан проблеманы шешуге болады деп ойлаймын. Қоғамдық жұмыстарға салу керек, егер қоғамға бір зиян келтірген болса. Және бірақ мынау оны психокоррекциялық жұмыс жасаған кезде де шын мәнінде таңдау беру керек. Мысалы бізде бір мекемеге бір психологты отырып қойып қояды, ұнаса да ұнамаса сол психологқа барасың. Бірақ көп жағдайларда психолог пен клиенттің психотиптерінің сай келу мәселесі бар. Бір психолог біреуге жараса, біреуге жарамайды. Біреумен тіл табысса, біреумен тіл табыса алмайды. Сондай кезде ол енді абьюзер, агрессор, ер азаматтар болады көбінесе, сол кісі андай бір шарасыз қалмау керек, құқықтар тапталмау керек. Өйткені шын мәнінде жұмыс істеп, өзін реттеп, отбасында психикасы сау адам ретінде барғысы келеді. Бірақ психолог бар, оның да жұмысы тиімсіз болатын болса, өзі психокоррекциялық жұмыс тек қана атымен ғана қалып қояды деп ойлаймын. Бұл енді қараңызшы, 111 деп айтып жатырмыз ғой бағанадан бері. Басты сұрақ, басты мәселе бұл жерде хабарласа ма біздің? Неге хабарласпайды? Хабарласады. Егер біз оны жарнамаласақ, мысалы бәр жерде жазып қойсақ, 111 деген осындай номер бар деп хабарласады, неге хабарласпайды? Өйткені ондай мысалы құрбан болып жатқан адамдар өте көп, сондай қиыншылыққа шалдыққандар. Және Ержан мырзамен келсем толықтай, тағы да айтар кетерім мына жерде, мысалы сіздерге егер біреу келіп маған көмектесші, осындай жағдайға түсіп қалдым десе, ең бірінші бұл жерде мысалы көмектесу үшін ол адамға жағдай туралы айтуға жағдай жасау керек те. Бізде мысалы егер әйел адам осындай жағдайға түстім деп айтса, оған бірден кеңес беріп тастайды: айырылыс,
кет, сүйт, бүйт деп, иә, оны ешкімге айтпа, сүйтіп бетін қайтарып тастайды, енді бір сөзбен айтқанда. Бұл жерде адам жалпы ол жағдай туралы біреуге айтып жатқан кезде, ол өзінің көзқарасы сол кезде өзгеруі мүмкін. Сол жерден бастап жұмыс басталады мысалы. Адамдар хабарласады, егер шын мәнінде сапалы, білікті, жақсы мамандар болса хабарласады. Және заңгерлер бар, психологтар бар. Және мен психологтар жағына айтып мен. Және бұл жерде менің ойымша, қоғамда белсенді, белгілі бір баққан кезде бағыт-бағдар сілтей алатын адамдар бұл 111 сенім телефон номерін дәріптеу керек. Осы номерге хабарласыңыздар, иә. Керек болатын болса, керек болатын болса, мысалы, тек қана штаттағы бір қалтып солтыр емес. Мысалы, мынаны айтатын болса, иә, мысалға, бүгін бізде колл-центрде тікелей эфирде 3 пен 6 арасында Әсел, фамилияңыз қандай? Жұбанышева. Әсел Жұбаныш қызы отырады. Яғни, бұл мысалға танымал бір психолог, бәрі білетін болса, а, осындай білікті мамандар да келеді екен. Қонақ ретінде шақырып отыру керек. Мысалы, осындай күні 3-тен 5-ке дейін мен мысалға қарсы болмас едім мысалы. Ержан Мырзабаев отырады. Мен барып, 1-2 сағат уақытымды бөліп алар едім. Осылай-осылай білікті психологтар тарту арқылы бұл шынмен жұмыс істейтін, бұл жерде сапалы, жақсы білікті мамандар жұмыс істейтін, шынмен де сізге көмектесе алатынын ескертіп айту керек. Және Қазақстандағы ажырасу және зорлық-зомбылық статистикасына қарайтын болсақ, жұмыс істеп жатқан 34 адам деді. 34 адам өте аз. Жетпейді. Өйткені бір адаммен сөйлесу үшін сізге 5 минуттық нәрсе емес қой, не болды, ұрып кетті, өйтіп жатады. Не болды, қалай, оның ашылуы, шығаруы, эмоциялық жағдайы, жылауы, жарты сағат, 41 сағат кетеді. Бір оператор, бір адаммен бір сағат жұмыс істейтін болса, қаншама оператор керек. Мұндаған телефон қоңырауларға сапалы түрде бағыт-бағдар жұмыс бере алу үшін ол жерде білікті мамандардың болуы өте шарт. Әйтпесе ол жақсы қазір дүркіретіп бәріміз естідік, айттық мысалға, бәрі бас салып звондайды, одан кейін қасына мен звондадым, жұмыс істемейді, мен звондадым, дұрыс кеңес берген жоқ, мен звондадым, білген нәрсемді айтты дейді, сөйтеді адамдардың оған деген ынтасы төмендеп қалды. Жақсы. Негізі осы зорлық-зомбылықтың құрбаны болмас үшін, буллингке ұшырамас үшін не істеуіміз керек, қалай қорғауымыз керек өзімізді? Ең бастысы бұл енді жанұядан басталады бірінші, иә, балаларымызды ұрмауымыз керек, соқпауымыз керек, оның айтқан сөзін мұқият тыңдау керек, иә, сөйлесу керек адам баламен, иә, сол балаға мысалы көңіл қойып сөйлескен адам, онда бала ол ешқашанда ондай жағдайға түспейді. Ол көбінесе жанұяда зорлық-зомбылық болғандықтан үлкен кезінде ол басқа жер, өзінің жанұясын құрған кезде сондай зорлық-зомбылыққа тап болады. Ол біріншіден, иә, бәрі үйден басталады. Ал екіншіден тағы да міне Ержан Мырзан айтып кетті ғой бағана, иә, не істеу керек мына осы зорлық-зомбылықтың құрбаны болмау үшін? Қызғаншақ болады олар, иә, көбінесе агрессорлар өте қызғаншақ болады. Бірақ қыз балалар, мысалы менің жігітім қатты қызғаншақ, ол мені қатты жақсы көреді деп ойлайды. Ол оны қатты жақсы көргеннен қызғанбайды, ол агрессор болғандықтан қызғанады. Өйткені сен оның мысалы енді жеке сатып алған зат емес. Адамның мінез құлқына ерекше мән беру керек. Мән беру керек. Және де тағы да бір нәрсе айтып кетейін. Қазақтар айтады ғой, мысалы жеті атасына дейін бәрін білу керек деп, иә, әке шешесіне міндетті түрде қарау керек. Әке шешесі қалай тұрады, дәл солай істейді. Иә, Ерзан мырза да айтып жүр ғой, тең тең мен жалпы есеппен отбасы құру деген дүниені айтып жүрсің. Есеппен деген ол ақшаға байланысты дүние емес. Жоқ, артықшылықтарын, кемшіліктерін санап есептеп, қандай әке болады, қандай күйеу болады, ертең мені дос ретінде қалай қарым қатынаста, соның бәрін есептеп кейін барып үйлену, эмоцияға беріліп өлем күйем сүйем болып, одан кейін түрлі сюрприздарға, тосын сыйларға тап болу керек. Суық ойлану керек қой, былай айтсақ. Құрметті көрермен, енді біздің сұхбатымызда біраз нәрсе түйдіңіздер деген ойдамыз. 111-ге хабарласыңыздар және біздің қонақтарымыздың ұсынысын да қабылдайды деген ойдамыз. Сіздерге көп рахмет, уақыт бөліп бергендеріңізге. Сау болыңыз.